Ата ана дүниедегі ең үлкен бір байлық, ата ананың разылығын алып қалу керек. Ата ана разы, Алла разы. Ата ананың разылығынсыз адам береке таба алмайды. Маған біреу звондап жатыр. Менің дейді әке шешем бейнамаз дейді. Өзім дейді оранған кенше қызмын дейді. Енді тұрмыс құрайын деп жатырмын, бірақ менің тұрмыс құруыма рұқсат бермей жатыр. Олардың разылығын алу шарт емес қоя дейді, маған айтып отыр. Мен айтам, неге шарт емес деп жатырмын? Яғни ол ашық айта алмай жатыр, ол мұсылман емес қой деп айтпақшы да ол маған. Мен айтам, неге деп жатырмын да? Олар намаз оқымайды, олар арақ ішеді дейді. Мен дейді бір намаз оқитын жігітке сол тұрмысқа шығайын десем, маған рұқсат бермей жатыр дейді. Олардың разылығы керек емес қой деп жатыр. Мен айтам, олардың разылығы керек емес, бақытсыз боламын десең. Бақытсыз боламын десең. Бақытты боламын десең, ата ананың разылығы шарт. Ата ананың разылығы шарт, ағайындар. Мен оның намаз оқымаған болсам, бірақ соның намаз оқуына сіз бен біз себепші болып қалсақ, қандай бақытты адамдардан боламыз? Бізде кеше ғана советтің дәуірінен келген көпшілік ата аналар намаз оқымайды, бірақ соларға намаз оқып кету үшін сіз бен біз перзент, біз жылап Аллаһтан сұрайтынбыз, тахаджуд намаздан жылап дұға қылатын болсақ, оларға Алла хидаят беру іштен емес, бес уақыт намаз оқып кетеді. Бірақ кейбір түсініктелер бар, ол намаз оқымаса ол кафір, оның батасы керек емес, оның разылығы керек емес деген бұл жалған ақпараттар, бұлар дұрыс емес. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның алдына Абу Хурайра разиаллаху анху келіп жылады. Я Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, менің анам сіз жайыңызда жаман әңгімелер айтады. Сізді жаман боқтайды деді. Сізді жаман қарғайды дегенде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям не деді? Абу Хурайра, анаңа дұға қыл деді. Дұрыс айтасың, сенің шешең кәпір, мүшрик, оны таста кет деген жоқ та. Абу Хурайра, анаңа дұға қыл деді. Бір күні Абу Хурайра разиаллаху анху пайғамбарымыздың алдына өкіріп жылап келді. Не болды Абу Хурайра? Я Расулуллах, анама дұға қылыңыз деді. Сіз білмейсіз менің анамды деді. Менің анам сізді сондай жаман боқтайды деді да. Сонда пайғамбар асам, Аллахым Абу Хурайра анасына хидаят бер деп дұға қылды. Мына біздегі кейбір молдасымақтар кәпірлерге дұға қылынбайды дейді. Бірақ біздің ата анамыз кәпір емес. Соны білейік. Біздің ата анамыз намаз оқымаған, олар мұсылман. Үйленген уақытында неке оқытқан. Өлетін болса жаназа. Жаназаға да барып тұрады. Мысалы да, дұрыс па? Оларды кәпір деп айта алмаймыз біз. Ал бұл Абу Хурайраның шешесі мүшрика болған. Пайғамбарымызды боқтаған, қарғаған адамда пайғамбар саллаллаһу алейхи Абу Хурайра анасына хидаят бер деп дұға қылды. Абу Хурайра үйіне барғысы келместен зорға үйіне барды. Сөйтіп есіктен кіре береді. Абу Хурайра тоқта деді. Мен ғұсыл қылып жатырмын деді. Ғұсылды жалғыз ғана мұсылман адам істейтін еді ол кезде. Қараңыздар. Абу Хурайра сонда бір қуанып кетті де. Анасы шықты да ашхаду ан ла илаха илляллах ва анна мухаммадур расулуллах деді. Қараң. Міне сол Абу Хурайраның сондай мінездерінен анасы мұсылман болған. Расулуллах саллаллаһу алейхи ва саллямның мұбарак дұғаларыменен мұсылман болған. Бір күні Абу Хурайра разиаллаһу анху үйіне келе жатыр еді. Анасы Абу Хурайра дегенде лаббай анажан деді де өзі қорқып кетті өзінің дауысынан. Мен өзімнің дауысымды анамның дауысынан көтеріп жібердім ғой деп базарға барып үш құлды сатып алып азат етіп жіберген. Себебі Аллаһ субхана тағала Құран-ы Кәрімде ата анамызға үктемін деп қойған. Біз ата аналарымыз көзімізден қорқытып жібереміз ғой, көзімізбен қорқытамыз. Ашуланып, есікті қағып жіберіп, мүлдем ақымыз жоқ та біздің. Сөйтеміз де менің шешем намаз оқымайды, менің әкем намаз оқымайды деп тұрып сылтауратамыз. Біз шынымен пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның сүннетіне сай макарымыл ахлақ көркем мінездерменен уағыз қылатын болсақ, мәміле қылатын болсақ, иншалла біздің аналарымыз, әкелеріміз бес уақыт намазға түсіп кетеді. Мына Балқашта бір жігіт болған, көшенің қылмыс әлеміндегі өте
абыройлы жігіт болған. 97-98 жылы біздің медресеге келіп, бір екі жыл оқып кетті. Екі жыл оқып кеткеннен кейін мен оны біраз уақыт көрмедім. Содан ол жігітті әйелімен қасылықта көріп қалдым. Сонда жаңа жолдас балдар айтады ғой, бұл дейді медресеге барғаннан кейін жаман қатты өзгерді дейді. Бұл сондай бір мықты спортсмен, көшеде онша мұнша адам бұған бетіне келе алмайтын сондай бір айбарлы адам еді. Бұл медресеге барып намаз оқып дінді үйреніп келгеннен кейін сондай бір басқа адамға айналды. Білесің бе қандай адамға дейді? Мен айтсам жоқ десем, бұл чумо болып қалды дейді. Мен айтам, қалай ол чумо деген? Бірі ұрса да үндемей тұра береді. Өзі де бұл бұның әйелі бар дейді. Әйелі ұрады дейді, ішеді дейді, көшеде дискотека кетіп қалады дейді. Балдар звондайды, сенің әйелің бір жерде жатыр, барады соны көтеріп алып үйіне алып келіп жуындырып жатқызып қояды. Бұл қиын нәрсе. Бір рет емес, екі рет емес, екі жыл әйелі ақырында, мен сендей еркекпен тұра алмаймын, саған рахмет, мен сендей еркекке лайық емеспін, даже мен жіберсең мен кетейін, немесе өзімді өлтірейін дейді. Сонда жаңағы жігіттің айтқан сөзін қарасаңыз, мен саған лайықпын, сен маған лайықсың. Менің де қанша-қанша қиянаттарым болған, Аллах соны көрсетті. Енді екеуміз тәуба қылайық. Ол оған сенің күнәлерің ештерсе емес, кешірем десе ештеңе емес. Алла екеуміздің күнәмізді кешірсін. Енді мына кейінгі өмірімізде бір бірімізге сондай бір махаббатты болайық. Әйелі өкініш беріп, сен мені кешіресің бе деген ғой, сені Алла кешіреді, мені Алла кешіреді, ей Алла бәрімізді кешірсін дейді. Міне қазір өте жақсы отбасы болып кеткен. Бұл мұсылманның мінезі. Бұл бізде не бір жалған намыстылар көп, мен қатынымды көзіммен тұрғызып отырғызам дейді. Сен баста орамал орай алмайсың ғой, қойсай сен. Сен өзің отырып тұра берсең ешкімге әңгіме айтпай. Исламда күш көрсету жоқ, бірақ мәміле бар, көркем мінезділік бар. Қара, сол жігітті мен әрдайым дұға қылып тұрамын да, қараңда болмасам қылмыс әлеміндегі өте мықты абыройлы жігіт, әйеліне сондай қызмет қылған, біледі оның да өзінде күнәсі бар. Бір күн емес, екі күн емес, бір ай емес, екі ай емес, екі жыл қызмет қылған да ол ше. Міне исламдағы көркем мінезділік осы болады ағайындар. Әл-Марва компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.